кілт бола қойшы. Өтейін деп жатырық достар. Қандай маңдай терді шешті. Менде кілт бар бауырым, давай. Жолың болсын. Аман сау бол. Есік кілтенді ма? Давай. Кет жайшымын. Не қып жүр? Достар, көреміз, қараңдар. Метроны қозғадық. Мә саған. Елес қайда? Слендерина қайда? Міне, пока, қалайсыңдар, давай. Бізде қақпа ашылды. Ура! Все, кетеміз енді бұл жерден. Достар, рахмет қарағандарыңызға. Осымен біз Гренни 3 ойын өттік. Әрине достар, бұл оңай режим, практика режимінде өттік. Сол себепті ондай қатты ойламаңыздар. Мен жақсы ойнайды деп ойынды жоқ, мен ол ойынды жақсы ойнайын деп айта алмаймын. Егер достар тағы да қаласаңыздар, лайктарыңызды басып кетіңіздер. Біз келесіде енді дұрыс режимде ойнап отыруға тырысатын боламыз. Гренни, Грандпа барлығымен бірге. Так, давайте, практика қызық болды, жалпы негізі. Бұл жай ғана дайындалу болды деп айта аламын сіздерге. Сіздерде бірден түсініп алған шығарсыздар деген ойдамын. Бәлкім енді сіздерге ойнау бұл ойынды оңай болатын шығар деген ойдамын. Осылай көріп алыңыздар, қарап алыңыздар. Так, не дух па? Ух ты, қаранды Слендерина бізге сау бол деп айтып отқан сияқты как будто. Братский, прикиньте, осы есік деппін ғой, осы кілт мына астына түсіп кетіпті. Мына есік ашылған кезде соның кесірі мен деген ұзақ іздедім. Ана Аташка мен Апашканы дүзірет өлтірген шығармын, ал кететін шығармыз енді, я? Кеттік ал? Не? Есікті жабу керек ең басында. Жаптым. Давай, жаб есікті. Кету керек, давай, кеттік, гоу. О, наконец-то! Кететін болдық қой. Давай, осы Аташка мен Апашканы кетейік. Ура, наконец-то! Осы үшіме қиналдым. Дробовик жатайын жерде. Сау болыңдар, Аташка мен Апашка, әзер жеңдім сендерді. Есіктен қашып кетуге болар еді, бірақ жарытты кетпес. Базаны түсіреміз. Ал енді тағы бір леткі көзбен қоштасамыз. Сау бол. Көздеп атып тұрақтарамыз. Оған су толтырып аламыз. Енді оны орнына қоямыз. Тағы бір лет. Генераторды тоғын жалғаймыз. Енді генераторды қосамыз. Гейтті басамыз. Ашамыз. Үйге соңғы рет бір лет қараймыз. Кеттік деп қашамыз.